Dünyayüzü tarihi 8200. nuska. Finiki atauı çıkan Finihu sözünün mağınası. Kime şasaушы деген сөзден чыккан. 5-10 ғасырларда Арабия түбегіндегі ірі қала. Неджран. Орта ғасырлық Франк империясында оқулықтар жазумен айналысқан ғалым. Алкуин. 17-ші ғасырда Англиядағы азамат соғысында жаңа үлгідегі армияны жасақтаған қолбасшы. Оливер Кромвель. 20-ші ғасырдың ортасында кеңес үкіметінде экранға шыққан тарихи революциялық фильм. Амангелді Иманов. Шығыс Азияда кейбір елдердің шетелдік отаршыларға елді тонатпау үшін ұстанған жабық ескі саясатының зардабы. Дүниежүзілік даму деңгейінен артта қалды. АҚШ-тың басқарушы топтары қиыр шығысқа қатысты Париж шартының шешімдерін қайта қарап талқылау қажет деп шешкен мәселе. Теңіз қарулы күштері туралы. Кеңес одағының басшысы тың және тыңайған жерлерді игеруді бастаған. Никита Хрущев. 1934 жылы Францияда коммунистік партия социалистік партиямен бірігіп құрды. Халықтық майданды. Германияда Ипр қаласы түбінде алғаш рет химиялық қару қолданған мерзім. 1915 жылы 22 сәуір. Өзін Эхнатон деп атаған ежелгі Египет билеушісі. Амен Хатеп 4. Батыс және оңтүстік славян тайпаларының негізгі шаруашылығы. Егін шаруашылығы. Кушан дәуірінде кең тараған діни ілім. Манихейдин. 1792 жылы Францияға қарсы әскери одақ құрған мемлекеттер. Пруссия, Австрия. 1962 жылы Эвиян қаласындағы келісім бойынша тәуелсіздігін алды. Алжир. 1975 жылы Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтасу туралы акты қабылдаған қала. Хельсинки қаласы. Хельсинки Финляндия мемлекетінің астанасы. Ауғанстанда Мухаммед Дауд басқарған оппозициялық ұйым. Ұлттық клуб. Оливер Кромвель, лорд протектор болған мемлекет. Англия. 1943 жылы 10 шілдеде одақтастар десант түсірген аймақ. Оңтүстік Италия. Франция президенттерін басқару жылдары бойынша дұрыс реттілігі. Нұсқасы дұрыс болады. Жорж Пампиду 1969-1974 жылдары президент болған. Франсуа Миттеран 1981-1995 жылдары. Жак Ширак 1995-2007. Никола Саркази 2007-2012 жылдары Франция президенті болған. Халықтардың ұлы қоныс аударуы. Тарихтағы ұлы қоныс аудару Орталық Азияның саяси картасына, этникалық құрамына өзгерістер әкелді. Қытайдың ығыстыруымен ғұндар Алтай, Сарыарқа арқылы Батыс Қазақстанға жылжыды. Олар жолшыбай көптеген тайпалардың орнын ауыстыруын әсер етті. Жалпы ғұн тайпаларының шығыстан батысқа қарай жылжуы біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасырдан басталып, біздің заманымыздың 4-ші ғасырына дейін созылған. Бұл жылжу тек ғұндарға ғана тән құбылыс емес, басқа да ірі тайпаларға да әсерін тигізді. Тарихта бұл құбылысты халықтардың ұлы қоныс аударуы деп атайды. Халықтардың ұлы қоныс аударуының бағыты. Батыс. Халықтардың ұлы қоныс аударуына себепкер болған Қытайлар. Жағалауында Шаньючичидің ставкасы орналасқан өзен Сырдария. Ондардың қоныс аударуының бірінші толқыны өткен уақыт. Біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші ғасырдың 2-ші жартысы. Ғұндардың жаулап алуларының нәтижесі. Батыс Рим империясы құлады. Ежелгі Грекия өнеріне қатысты ұғымдар. Оркестра Скене. 1869 жылы химиялық элементтердің жүйесін ашқан ғалым. Дмитрий Менделеев.
İzrail Yüde yerinin gülüngen kezindegi patşası Süleymen. Al-Khwarizmi yazgan şağırmalar. Kün sağadı turalı traktat. Astronomiya kestesi. Bu jöde iki tildin talası. Alisher Navoiydigi dərigerlik ğılım kanyonu. Odan keyin bilim kitabı İbn Sina. Bolmuş jäne borç turalı traktat. Üç savalga javap. Omar Hayyamdigi. Al mınau ädebi jinap. Abu İbrahim İshak Al-Farabi'nin şağırması. Antoine Watteau'a katıstı anıqtamalar. 18 asırda ömür sürüp kizmet etken Fransız saray keskindemeşisi bolğan. Parsı patşasının tağına bizim zamanımızdan burunğu 522 yılı oturgan patşa. Birinci tarih. Osmanlı İmperiyası'ndagı sot jüyesin jürgüzgendir. Şeyhul İslam Kadilar. 18-ci asırda Fransa'da bolgan oqiqalar. Bilik direktoriya kolunda boldu. Bastilyanı alı oqiqası boldu. Yakıpşiler memleketti baskardı. 1949 yılı Europa'da kurulgan memleketler. German Demokratiyalık Respublikası, German Federatiftik Respublikası. 2002 yılı NATO'nun kuramına kürüge şağırılgan memleketler. Rumeniya, Bulgariya, Slovakya.